эйр астана компаниясына қоңырау шалайық деп отырмыз. Нөмірі 727-258-41-35. эйр астана әуе компаниясына қош келдіңіз. Өтінеміз, абоненттің ішкі нөмірін теріңіз, немесе қазақ тілінде тілдесу үшін бірді басыңыз. Бірді басыңыз. Өтінеміз, абоненттің 4 таңбалық ішкі нөмірін теріңіз, немесе оператордың жауабын күте тұрыңыз. Номад клубы үшін 5-ті басыңыз, бухгалтерия 6-ны басыңыз, жұмысқа орналасу сұрақтары бойынша 7-ні басыңыз, жабдықтау бөлімі үшін 8-ді басыңыз, талап шағымдар бөлімі 9-ды басыңыз. 9. Әуе, сәлеметсіз бе? Сіз клиенттермен жұмыс істеу бөліміне хабарластыңыз. Қазақша тіл қатысу үшін 1-ді басыңыз. Құрметті клиент, қызмет... Сәлеметсіз бе? Менің аты жөнім Оғыз Доған болады. Қалыңыз қалай? Менің атым Аягөз. Аягөз ханым, мені танисыз ба? Жоқ. Онда мен есіңізге түсіріп кетейін. Кеше болған оқиға жайлы айтайын. Мен Нұрсұлтан Шымкент бағытына 1.5 ай бұрын отбасыммен билет алып, кеше әуежайға барғанда менің қара тізімде екенімді білдіріп қызметкерлеріңіз бізді ұшқызбай қойды. Есіңізде болса, осыдан 2 жыл бұрын сіздердің компанияларыңыз қазақ тілінде қызмет көрсетпеген үшін сотқа беріп, қазақ халқының алдында тізе бүктіріп, сендерді заң бұзушылық жасағандарыңыз үшін жеңіп шыққанбыз. Сол үшін кек алып, осындай жағдайға тап болдық. Бұл туралы шағымымызды қабылдайсыз ба? Қандай кеңес бересіз? Не істейсіз? Соны тыңдағым келеді біріншіден. Мынаны да айтып қояйын. Атыңыз кім еді? Аягөз. Аягөз ханым, қазір болып жатқан сұхбат диктофонға жазылып отыр. Ертең бір күні сот ісі қозғалған кезде сіздердің компанияларыңызға қарсы дәлелдеме ретінде қолданылу үшін. Сөйлей беріңіз, ойланып сөйлеңіз. Қазір мен қазір байланыса болады тұрыңызшы, 1 минут. Күтіп отырмыз, достар. Кеше менің қолыма осы орыс тілінде, ресей тілінде жазылған визитканы ұстатып, шағымыңызды осы жерге білдіресіз деп кеңес берген сол кісілер. Сол үшін енді олардың кеңестерін орындап, қоңырау шалып отырмыз. Эйр астананың осы клиенттермен байланыс бөлімшесі қандай жауап береді екен? Аягөз деген қарындасымыз, колл-центрдағы қызметкер, кеше болған оқиғадан хабарсыз көрінеді. Алло. Тыңдап отырмын. Доған мырза, желде бола тұрасыз ба? 1 минут. Я күтіп отырмын. Бұл немене деген сөз? Өшті деген сөз ба? Білетін шығарсыздар. Сіз онда сол кешегі ұшақпенен ұшқан жоқсыз, иә? Әрине ұшқан жоқпын. Өйткені сіздер ұшырған жоқсыздар. Доған
мырза, сіз бізге хат жаза аласыз ба? Себебі сіз кеше Flyer Stanley компаниясымен ұшқан болу керек едіңіз. Менде өкінішке орай ол авиакомпанияның жүйесіне өзім кіріп сіздің билетіңізді тексере алмай алатындықтан сізден хат жазуыңызды өтінем. Құрметті қарындасым, мен кеше болған Аида ханым, кеше болған оқиғада сіздердің қызметкерлеріңіз, қазір мен қолымда ұстап отырған орыс тілінде, шетел тілінде жазылған визитканы мен қолыма ұстатып, осы мәселе бойынша, осы нөмірге, осы ақпарат бойынша шағымданасыз, білдіресіз деп айтты. Қазір сіз керісінше, мен сізге көмектесе алмаймын, сіз маған хат жазыңыз деп отырсыз. Біз онсыз да, Аида ханым, сіздерге қарсы сот процесін бастайық деп отырмыз. Қазір осындай хат сотқа дейінгі процес ретінде дайындалатын хат болатындықтан, мен сізге қазір адамша, азамат ретінде, клиент ретінде хабарласып отырмын. Сіз мен шағымды қабылдаңыз. Менің ақшамды менің ақшамды қашан қайтаратыныңызды. Сосын мені душар қылған бұл ақшалай шығынды қалай қаптайтындарыңызды бәрін ойластырып, маған білдіретін болыңыздар. Мен жаңа бірінші жауап берген Айгөз ханымға да айтқандай, осы сізбен болып жатқан сұхбат дәл қазір келешекте сотта қолданылу мақсатымен, дәлелдеме ретінде қолданылу мақсатымен қазір диктофонға жазылып отыр. Сол үшін жауаптарыңызды ойланып, керек болса жеті рет ойланып беріңіз. Аха, жақсы, түсіндім. Онда Доған мырза, сіздің телефоныңыз осы қазір мен звондап тұрған, иә? Дұрыс. Біз онда бүкіл ақпаратты жинап, сізбенен хабарласайық. Осы нөмірге хабарласып берем ба? Аида ханым, мынаны айтып кетейін. Бұл нөмір бір апта бойы жұмыс істемейді. Өйткені біз бүгін жоспарымыз бойынша шетелге шығып, бір аптадан кейін қайтамыз. Сол үшін сіз интернет арқылы немесе электронды пошта арқылы да жауап берулеріңізге болады. Бәрібір енді сіз кешіріңіз сөзіңізді бөлген үшін, бұл сот процесінің бір бөлігі болып табылатындықтан сіздердің беретін жауаптарыңыз өте маңызды. Өйткені сіздер заң бұзушылықты жалғастыратын болсаңыздар, бәрібір компания мен жауап бересіздер бұл заң бұзушылыққа. Сол үшін ойланып, жан-жақты ойланып, жақсылап жауап дайындап мені хабарлаңыздар. Доған мырза, сіздің имейліңіз oğuz.doğan hotmail.com. Өте дұрыс. Өте дұрыс. Аха, онда мен сіздің ұялы телефоныңызды, имейліңізді жаздым. Flyer Stanley компаниясымен хабарласып, ақпаратты берем. Сосын не біз, немесе сол Flyer Stanley-ның қызметкері сізбенен хабарласады. Бір жетіден кейін сіз Қазақстанда қашан боласыз? Тура осындай күндерде боламыз, 6 күннен кейін боламыз деген жоспарымыз бар. Иә, бір жеттен кейін. Жоспарымыз бойынша. Бірақ оған дейін, Аида ханым, оған дейін адвокатымыз Абзал Құспан сіздердің компания басшылығыңызға сотқа дейінгі процесс аясында хатпен, ресми хатпен хабарласатын болады, бірақ енді осы нөмір арқылы сізбен хабарласу керектігін мен ойлап, сізбен сөйлесіп отырмын. Жауабыңызды мен ауызша талабыма жауап ретінде дайындайтын жауабыңызды күтетін боламыз. Бұл да іс материалдарына кіргізілетін болады. Осы жерде абайлауларыңызды мен сіздерге кеңес берер едім, өйткені Air Astana компаниясы ұлттық компания екенін, коммерциялық ұйым екенін естен шығармай, кәсіптік этиканы сақтап, осы жолы бұрын жасап келіп жатқан, жас баладай жасап жатқан заң бұзушылықтарыңызды тоқтатып, адам ұқсап жауап берулеріңізді сізге өтінбеймін, сізден өтінбеймін, кеңес берер едім. Өйткені осы жолы
сіздер тек қана қазақ халқының алдында емес, бүкіл әлемнің алдында мен сіздерге уәде беремін, масқара боласыздар. Осындайдың еш қажеті жоқ. Әркім өз кәсібінде тура жолда жүретін болса, заңды сақтап, елдің құндылықтарын сақтап жүретін болса, ешқандай мәселе шықпайтын еді. Мен сіздерге, құрметті Аида ханым, осыны кеңес берер едім. Жақсы, онда ақпаратты алдым. Рахмет сізге звондап, қоңырау шалғаныңызға. Онда бүкіл ақпаратты жинаған соң, біз сізге ресми жауап қайтарамыз. Жақсы ма? Жақсы, келістік. Рахмет сізге. Сәттілік тілеймін сізге. Сізге де. Үлкен рахмет. Аман болыңыз, сау болыңыз. Сау болыңыз. Жақсы.